5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында 89 елдің спортшылары бас қосты. Бүгін жарыстың 2-ші күні, дегенмен дүбірлі додада Қазақстан спортшылары алда келеді. Қоржынымызда 14 алтын, 3 күміс, 8 қола медаль бар. Байрақты бәсекеде спортшыларымыз ел намысын лайықты қорғауда. Ашылу салтанатына Өзбекстан президенті Шавкат Мирзаев, Кыргызстан президенті Садыр Жаппаров, Түркменстан халық мәслихатының төрағасы Гурбанулла Бердімұхамедов, Татарстан республикасының рейсі Рустам Минаханов, Саха республикасының башысы Айсен Николов, Монголияның бұрынғы президенті Энхмаяр Намбаран қатысты. Дәстүрлі түрде спорт делегацияларының шеру өтті. Қазақ жеріне қош келдіңіздер. Бұл әлемдік ауқымда өтіп жатқан айрықша маңызды іс-шара. Қазақстанға келген бауырлас мемлекеттердің басшыларына зор ризашылымды білдіремін. Мәртебелі меймандарға және спортшыларға шынайы алғыс айтамын. Мемлекет басшысы көршілес ел президенттері мен спортшыларға алғысын білдірді. Көшпенділер ойыны ата-баба аманат еткен ұлттық мұра. Жас ұрпаққа табыстау мақсатында дәріптейтін бірегей жоба екен мемлекет басшысы атап өтті. Біз ежелден қонажай халықпыз. Жаңалыққа жаны құмар, түрлі мәдениетке ашық жұртпыз. Біздің өмір салтымыз табиғатпен ерекше үлесін тапқан. Көшпенділер тұмысынан қайсар халық. Көшпенділердің олы көші ешқашан тоқтамайды. Мыңдаған жылға жалғасқан осы көш қазір басқаша сипатқа ие болды. Біз даңқты көшпенділердің мұрагеріміз, батыр бабалардың ұрпағымыз, олар ел мен жерді қорғап, ұлан ғайыр даланы бізге аманат етті. Осы қастерлі мұраны көздің қарашығындай сақтап, жаз буынға табыстау бәрімізге ортақ парыз. Бұл ұлттық спорт түрлерінен өтетін әлемдегі ең ірі дода. Оны көшпенділер олимпиадасы деуге болады. Бұл ойындар дала өркениеттің жер жаһанға паш етеді. Спорт өзара құрмет пен сыйластық символы, спорттың басты миссиясы халықтар достығын нығайту. Дүбірлі додада әлемнің 89 елінен 2430 қатысушы тіркелген, 21 спорт түрі бойынша 97 медаль сарапқа салынды. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынан әлемнің 19 телеарнасы тікелей эфирде көрсетуде. Ұлттық додада Қазақстан құрамасы алда келеді. Қазақ күресіне қатысқан спортшыларымыз 8 бірдей алтынға ие болды. Еске сала кетейік, жарыс нәтижесі бойынша Қазақстан құрамасы көш бастап тұр. Гаухар Алдаберген, Бекзат Ниятбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.